Саламатсыздар ма? Пән физиканы оқыту әдістемесі дәріс тақырыбы физика бойынша өтілетін экскурсиялар. Жоспар. Бірінші экскурсияның маңызы мен түрлері оларды жоспарлау. Екінші экскурсияларды ұйымдастыру мен өткізудің әдістемесі. Экскурсия оқушыларды нақтылы заттармен және құбылыстармен табиғи күйінде таныстыруды қамтамасыз ететін оқу формасы. Бұл экскурсияның түрлеріне тоқталып өтетін болса, алдын ала өткізілетін экскурсиялар, ілеспелі экскурсиялар, қорытынды экскурсиялар болып бөлінеді. Экскурсия оқушыларды нақтылы заттармен және құбылыстармен табиғи күйінде таныстыруды қамтамасыз ететін оқу формасы. Олар белгілі оқу материалын өтуге байланысты немесе сыныптан тыс жұмыс жоспары бойынша өткізіледі. Физикалық экскурсиялар оқу жұмысын жандандырады. Оқушылардың ғылымға деген құштарлығын арттырады, олардың білім құмарлығы мен талаптылығын күшейтеді. Оқу жылы ішінде экскурсия өткізу үшін арнаулы күндер бөлінеді. Бұл күні оқушылар мектепте оқымайды. Оқу процесінде алатын орнына байланысты экскурсиялардың үш түрі бар. Олар жаңа айтып өткендей алдын ала өткізілетін, ілеспелі, қорытындылау мақсатында өткізілетін экскурсиялар. Алдын ала өткізілетін экскурсиялар дегеніміз оқушылардың жаңа материалды түсіндірер алдында қажет болатын білімді жинақтауын көздейді. Бұл оқушылардың жаңа тақырыпты қабылдауын жеңілдетеді. Қорытынды экскурсиялар физика тақырыбы немесе тарауынан өткізілетін жұмысты аяқтап, сыныпта өтілетін материал бойынша білімді бекітуді және тереңдетуді көздейтін шара. Ілеспелі экскурсиялар өтілген үлкен тақырып бойынша ұзақ процеске енгізіледі. Әңгіме үшін тіректік материал беретіндей болып, жеке мәселелерге ілестіріліп жүргізіледі. Оны сипаттайды. Физикалық экскурсияның мәні – бізді қоршаған дүниені танып білу. Егер экскурсияда көрсетулер болмаса, ол экскурсияда экскурсия болудан қалады. Ол кәдімгі дәріске немесе әңгімеге айналады. Керісінше, түсіндірме берілмеген экскурсия мақсатсыз саяхатқа айналады. Оның білім алуға әсері шамалы. Мақсаты мен тақырыбына қарамастан, әрбір физикалық экскурсияның өзіне тән белгілері бар. Солардың бірі болмаған жағдайда экскурсия қоршаған ақиқатты танып білдіру формасы болудан қалады. Тәрбиелеу мен білім беру формасы іспетті экскурсияға тән ерекшелік, көрсету мен айтып беруді ұштастыру. Бұл екеуінің арақатынасы нақты жағдайға қарай өзгеріп отырады. Ол экскурсияның тақырыбына, оқушылардың құрамына байланысты. Алайда, қандай жағдайда болмасын көрсету мен айтып беру табиғи бірлікте болуы керек. Яғни, экскурсия көрсету, талдау жасау мен түсінік, ғылыми анықтама берумен қатар жүргізіледі. Экскурсияға қатысушының көргені мұғалімнің әңгімесі арқылы оның санасында белгілі бір оқиғаларға, құбылыстарға, фактілерге, процестерге нақты тұжырым жасатады. Шынында оқушы экскурсияда тек көріп, тыңдап қана қоймай, сонымен бірге толғанады да. Көргенімен естіген оның бойына күшті сезім туғызады. Ол қызығады, қобалжиды, ойланады. Сөйтіп, экскурсия өзінің көрнекілігі, түсініктілігі және әсерлігімен білім берудің тиімді формасы болып табылады. Фактілерді тиянақты меңгеруге және есте тұрақты сақтап қалуға себебін тигізеді. Демек, дүниеге диалектикалық көзқарас қалыптастырылады. Экскурсия орнын таңдағанда, бірінші кезекте оның экскурсия тақырыбын ашып көрсетудегі маңызына көңіл аударады. Мұғалім көп деген фактілерді ескереді. Солардың ішінде ең бастылары барар орнының танымдылық құндылығы, олардың мәлімділігі, ерекшелігі және орналасқан жағдайы. Тақырыбына экскурсия кезінде көрсетілген құбылыстың күрделілігіне қарай оның ұзақтығы түрліше болады. Экскурсияның ұзақтығы оның түріне, жүргізу әдісіне, өткізілетін орнына, экскурсияға қатысушы оқушылардың құрамына қарай анықталады. Мәселен, төмендегі сынып оқушылары үшін экскурсия ұзаққа созылмаған жөн, өйткені олардың зейін қою, қарекет ету сипаты өзгешелеу. Балалар жалығып экскурсияның мәліметтеу дәрежесі төмендеп кетпейтінде етіп құруға мүмкіндік жасау қажет. Сонымен білім беру ісінде экскурсияның маңызы өзгеше. Экскурсия тақырыбы сондай-ақ оны ұйымдастыру тәсілі әртүрлі болады.
Олар ең алдымен оқу тәрбие процесінің мақсатына бағышталады. Мысалы, төменгі сыныптарда ол табиғатты көру мақсатында ұйымдастырылатын экскурсиялар болса, орталау мектептігі оқушылар үшін диалектикалық материалистік түсінік қалыптастыру мүмкін. Жоғары сыныптардағы оқу өндірістік экскурсиялар политехникалық білім беру жолында маңыз атқарады. Мектептің өмірмен байланысын қалыптастырудың елеулі құралы бола алады. Экскурсияның мүмкіндігі мол, ол өзінің ерекшеліктеріне қарай тәрбиенің қай түріне де қолайлы. Экскурсияның оқу процесі ретіндегі ғылыми принципі ең алдымен экскурсия мазмұнының диалектикалық материализм идеяларына осы заманғы ғылыми жетістіктерге сәйкес болуын талап етеді. Материалдың терең ғылыми негізде болуы оқушылардың танымдық ынтасын арттыруға көмектеседі. Физикалық ғылыми білім ең алдымен шынайы шындыққа сүйенеді. Ол эксперимент арқылы тексерілген болмыстық дүниенің жалпы және маңызды заңдылықтарының көрінісі болып есептеледі. Арғарата ғылыми принциптің талаптары туралы айтылады. Бұған тоқталмай қояйық. Және де экскурсияны жоспарлау, экскурсияны ұйымдастыру және өткізу әдістемесі көрсетілген мына жерде. Сонымен қатар бірінші кестеде мына жерде әртүрлі сыныптар, яғни 7, 8, 9, 10, 11-ші сыныптарда қандай бағдарлама бөлімдерін таңдап алуға және экскурсиясы жасалу туралы объектілер көрсетіліп кеткен. Сонымен экскурсия деп отырғанымыз педагогикалық процесс, оған екі жақ білім беретін экскурсия жетекшісі, мұғалімі және сол білімді меңгермекші оқушы экскурсанттар белсенді қатысуы шарт. Әрғарата экскурсияда жетекші орын алатын көрнекі құралдардың шартты түрде үш топқа бөлуге болады. Олар экскурсия объектілері, қосымша суреттендірілген материалдар және құралдар. Сонымен қатар экскурсияның мақсаты экскурсиялық объектілерді көрсету, ол белгілі бір әдіске сәйкес жоспар бойынша жүргізіледі. Объектілерді көрсету, ол экскурсия жетекшісінің әңгімесімен ұласып отырады. Бұл әңгімелерде объектілер неғұрлым жақсы көрініп, әсер қалдыратындай болуы керек. Және де кешенді экскурсиялар, ол бір-біріне байланысты пәндер бойынша, бұл жерде физика, химия, физика және математика сабақтардан өткізілетін экскурсиялар түрі. Онда оқушыларға бір объектілерден екі не үш пәнге байланысты қандай мәселелерге назар аудару керектігі жөнінде тапсырмалар беріледі. Бұл экскурсиялардың қай-қайсына да баратын объектілер алдын ала белгіленеді. Және де қысқаша жалпы осы жерде экскурсия туралы айтылады. Содан кейін мына жерде 7-ші сыныпта өткізілетін бір экскурсияның мысалы келтіріліп отыр. Бұл экскурсияда алдымен экскурсияның тақырыбы анықталады, одан кейін оның мақсаты, одан кейін экскурсияны қорытындылау тәсілдері, экскурсияны жүргізудің үлгі жоспары және де экскурсияның нәтижесі. Сонымен экскурсия дегеніміз көрсетілімділік әдісінің бір түрі және оқытудың айрықша ұйымдастыру формасы. Немесе экскурсия оқушылардың нақтылы заттармен және құбылыстармен табиғи күйінде таныстыруды қамтамасыз ететін оқу формасы. Оқу процесінде алатын орнына байланысты экскурсиялар үш түрі бар. Олар алдын ала өткізілетін, ілеспелі қорытындылау мақсатында өткізілетін экскурсиялар. Өзін өзі бақылау сұрақтары. Ең бірінші экскурсия деген не? Екінші экскурсияның қандай түрлері бар? Үшіншіден экскурсияның өткізу мақсаты қандай? Төртіншіден ілеспелі экскурсия деген қандай іс-шара? Бесінші қорытынды экскурсияны өткізудің мақсаты қандай? Алтыншы алдын ала өткізілетін экскурсия қандай мақсатты көздейді? Осымен дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.